Мәскәулерден сізге сөретіп сәлемлер, қойнар сәлемлер кетірдік. Сәлем, Мәскәулерден! Біздің ансамбль Медина, Альфия Шерафетдинова, Нурия Мухамеджанова, и мен, Наиля Фатехова, заслуженная Российской России, Республики Татарстан, из Москвы приехали к вам со своим творчеством. Сегодня у нас четвертый концерт нашего юбилейного благотворительного концертного тура по городам Татарстана. 30-го мы были в Казани, 1-го в Мамадыше, вчера в Набережных Челнах и сегодня в замечательном, красивом месте Абдурахманова. Рахмет сизге, келген үшін! Хотелось бы поблагодарить Министерство культуры Республики Татарстан за поддержку в этом туре, потому что в Татарстане мы со своим творчеством впервые. И поблагодарить администрацию, руководителя этого замечательного Абдурахманова. Не хочу назвать город. Город, пусть будет город. Да, и наверное, с приветственными словами. Да, мы бы хотели познакомиться с вами. И руководителя местной организации, женской организации Ак-Калфак Ландышханом. Ваши аплодисменты. Хайырлы күн, хөрмәтле олдашлар, хөрмәтле килгән қонақлар, һәм дә инде безнең хөрмәтле Мәскәү қонағыбыз Наилә ханым, сезгә дә тагын бер кат җылы сүзләр, хөрмәтле әйтәсем килә. Менә чыннан да без шат үзебезне шундый барыклы Габдурахман авылында шундый зур қонақны хөрмәт белән каршы алырга. Инде безнең Габдурахман авылы бүгенге көн таләпләренә җавап бирүче продвинутый ауыл деп әйтсәк тә була. Матур
түзілішілер, бик мотор өзің ауылда. Нойлы ханым, біздің Қабдырахман ауылы қалып қасықар бағыт ашып, біздің күңілілер кейін. Шолай біздің сүйіндіріп тұрыңыз өзіңіздің құрметіңіз білен. Қамені тілеп қаласы келесізге бары тек ежеді еңішілер. Қар бағыт томашашылар ұшып туғыра болсын сізге. Ежеді еңішіңіз бір бағыт сүнмесін, сүрілмесін. Рахмет сізге. Қайырлы күн, құрметлі, оқ қылпақлы, біздің Ирак араларыны яқын еттіп, Мәскеу қадар, Мәскеулерден келген оқ қылпақлы яқын дұсларығыз. Құрметлі Найла ханым, сіздің ижатташ дұсларығыз. Исен мұсыз, құрметлі тамашашылар. Мен бүгін бек шатмын. Біріншіден, мұна шушы өзімнің Туған ауылым, Қабдырахман ауылы жерлігінде мұна шушылды матур, жырлы, мұңлы шара болу білен. Екіншіден айтасым келі, Әлмәт муниципаль районында ғымымен ендіяшы Қабдырахман ауылы ол сойлану, менімше, юққағына ойланмаған жерден қандыр деп ойламайым. Шынки мұнда Қабдырахман ауылы құмыр бойы, бүйуге, жырға, мұңға, бой, өзінің бейін. Баяншылары, бейшілері, жүрбейу ансамбілілері білен данлықлы, әм шылайу, өзінің легендар негітшілері білен данлықлы Қабдырахман ауылы бұл, құрметлі дұслар. Әм Татарстан Республикасы президенті, кенгершісі Шафағат Пахразович Тахаудиновның біздің ауылдашы, біз болу біленді, біз шексіз ғұрланағыз. Иқтибар еткен сіздер біздің ауылға. Рахмет. Бик түзік, жынапта шәһәрләргә тең ауыл, бик матур. Біздің әлі көрген-көрмәген сіздерді, бик матур бой, зауықлы мәктәбіміз, әлімдә яңа балалар бақшасы төселіп ята. Юлларыбыз түзік, утлар кергән, тротуарлар, менә нинди матур мәхәббәт, шушындай хан сарайы кебек мәдәният сарайыбыз бар. Һәм әйтергә кирәк, менә бүгенге көндә иң сөендергәне, үзебезнең ауылда туып үскән яшь егетләребез булган акыллы Шоша хатлик сәләтле яш егетләребез менә авыл җирлеген җитәклебезнең бүгенге көндә яш җитәкче Равил Мотагиров һәм менә шушы мәдәният йортын җитәкле Айдар Газизуллин. Әйдәгез әле аларга шушы башланган эшләрдә уңышлар, сәламәтлек, яхшы-яхшы дәвамлы эшләрдә бергә башында йөреп бергә-бергә ярдәмләшеп сезләргә язсын. Бүгенге чарага килгәндә инде Мәскәү шәһәрендә туып, Мәскәү шәһәрендә үскән, шунда яшәгән, һәм татар моңын, татар җырын пропагандалауга, аны үстерүгә, таратуга үзеннән күп көч куйган Найла ханым. Һәм бүгенге көндә Мәскәү шәһәрендә торып, бөтен дөнья татар конгрессы каршында оешкан ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы җитәкләүче Найла ханымның бүген шушы Габдырахман җирлегендә менә шундый матур чара үткәрүенә без бик шат һәм без моны бик ұлы вақиға айтып қабыл етеміз. Зор рахмет сізге. Әйінде, мына бүгін біз алда отырушылар, Әлмәт жерлігінде ұйышқан оқ қалфақ, жерлі ұйышманың бірінші ердемшілері, дұслары, ұқытушылар мұнда отыра, тәрбиешілер мұнда отыра, культура работниклары мұнда отыра, һәм мына шушы оларның мұнда отыруы, һәм көптен түгілгіне болуызған тәрбиешілер күні, бүгін енді үлкенлер күні, һәм келешекте оқытушылар күні, ұйыштырылуы да икеләте ішіләте әхәмет істей бүгінгі шараға. Зор рахмет сіздің келуіңізге. Найла ханым, исәнлік, саулық сізге. Келешекте де шулай матур болып, бірден болып, бірге болып. Татарстан білен Мәскәу арасын шушылай яқын айтты. Бізді шушындай жылы матур шарағыз білен сүйіндіріп, татар халқын сүйіндіріп, келешекте де тоғын ұзын ұзақ халқымызға, татар халқына қызмет етерге язсын. Мұна шулай өзіңіздің афишада язылғанша бірге болайық әлі. Бірде болайық татарымыздың, халқымыздың асыл татар хатын қызлары. Рахмет сізге. Рахмет сізге. Мұна бізден матур етіп, Қабдырахман жерлігінен қабыл етіп алыңыз қабыл етіп алыңыз, һәм біздің Әлмәт жерлігінде яшап, ижат еткен язушыларының китаплары, жырлары, һәм менә мендә сезнең дүртегезгә менә шушындай матур Әлмәт логотипы белән ясалган шкатулкалар, без анда үзебезнең
Абдрахман халқының ап-қалфақлыларының жан жылысын салу жирәр әрісізге. Алғы езіклерді өзігі салысын. Абай жылалығыз. Сәхнәді де бүгін қалфақ ағзаларымыз Альфия, Нурия, Изалда, директор, Қуалы Борышы, Роза Шакирова. Ап-қалфақлар. Рәхмет, алқышлар. Рахмет, рахмет, біз шет елдерде жүреміз, Россия.